Ақтау қаласы, орталық мешіт. Ал достар, тыңдармандардың бізге жіберген аудио жазбасы. Жақындатып көрсетейін де. Сәлемдемемізді жолдап отырғансыз. Ерболға сәлем жолдап жібердім. Бағдаршамымыз қайда? Бағдаршамыз мынада жанып тұр. Көкке жасылға өтті. Қай дом екен комментарийға жаза беріңіз. Қай микрорайонда қай дом комментарийға жаза кетіңіздер. Ақтаудағы. Он екінші жұлдызы желтоқсанның Ақтау қаласы. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Мына жерде бір қызық нәрсе болып жатыр да, мынандай жоғарыда мынандайлар бар. Түнде жанады да, түнде әдемі болып көреді. Күндіз енді күндіз білінбейді ғой, күн жарық болғаннан кейін. Біздің сол жағымыз 11-ші микрорайон, оң жағымыз 12-ші микрорайонда жағымыз. Дәл мына жерге жазып кетті, Ақмаржан қала Ақтау деп. 11-ші микрорайондағы дом. Ақтаудың ерекшелігі үйлердің төбесіне нөмірлері жазылып тұрады. Мынандай экспериментальный дом болады, экспериментальный ортамен көтеріп шығып кетеді былай. Мынау әкімдік, Ақтау қаласының әкімдігі. Мынау еліміздің көкту рәмізі, міне жоғарыда желбіреп тұрған. Жел басқа жағынан болып отыр, сіздерге қарай көрсетеді. Маңғыстау облысының әкімдігі. Дәл мына жер әкімдіктің алды. Біздің мына келе жатқан сол жағымызда теңіз. Мынау ЖК ма? Точно мына үйді білмедім. Бұнда комментарийға жаза кетіңіздер, қандай атаумен аталатынын бұл үйде. Соңғы әдемі үлгіде салынған үй. Алдымызда Өтек деген, көбісі Өтек деп атап кеткен, Өтек деп. Мына здание. Фасоны Өтек сияқты. Мынада да біреу тұр, Өтек сияқты. Көрдіңіздер ма? Комментарийға жаза кетіңіз, мынаны айтама Өтек деп, ананы айтама Өтек деп. Жаза кетіңіздер. Жақсы сау саламатта болыңыздар. Подписаться басыңыздар төменге, комментарий жазыңыздар. Сіздермен мен Ешман Мереке.